Астана уақыты бойынша сағат 13:00. Біз жұмысымызды жалғастырамыз. Студияда Жанар Меңдігерей және сурдо аудармашы Жанбота Сәрсенбаева. Солтүстік Қазақстан облысында жолаушылар мінген автобус жол апатына ұшырады. Оқыс оқиға Жезқазған Петропавл тас жолында Нерінка ауылының маңында болған. Тақтабұрат Петропавл бағытына қатынайтын қоғамдық көлік кеше таңғы сағат 10 кезінде ВАЗ көлігімен бетпе-бет соқтығысқан. Жеңіл көліктің 27 жастағы жүргізушісі оқиға орнында мерт болды. Автобус жолаушылары дін аман. Қатты соққының салдарынан көлік отқа оранып жанып кетті. Қазір аталған фактіге қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Алдын ала болжам бойынша ВАЗ 21099 маркалы көлігі жолдың қарсы бөлігіне шығып кетіп, рөлге ие болмай автобуспен соқтығысқан. Қазіргі уақытта бұл фактіге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, оқиғаның мән-жайы анықталуда. Ертең, яғни 9 қаңтардан бастап, елімізде жол ережесін бұзғандарға салынатын айыппұл көлемі төмендетіледі. Мәселен, бұған дейін қарсы жолаққа шығып кеткендер бір жылға жүргізуші куәлігінен айырылатын. Ал жаңа заң бойынша 6 айдан кейін көлік тізгіндеуіне рұқсат. Жаңашылдықтардың әріптесім Назерке Әбдірахманқызы рет-ретімен баяндасын. Жол жүру ережесін бұзған үшін елімізде салынатын айыппұл көлемінің көптігі бұған дейін талай мәрте айтылды. Ақыры төмендетіліп, заң жүзінде бекітілді. Бірер күннен кейін күшіне енетін құжатта жеңілдіктер көп. Мәселен, бұған дейін күндіз көліктің шамын жақпағандар шамамен 11 мың теңге айыппұл төлейтін. Қазір 7 мың теңгесін сарп етеді. Тіпті бір мәрте ескерту жасалуы да мүмкін. Жылдамдықты 10-20 километр сағаттан асырғандарға, көлікті тыйым салған жерге қойғандарға да салынатын айыппұл екі есе қысқарды. Ал темір тұлпарын мүгедектердің тұрағына қойғандар бұрын 113 мың теңге төлесе, жаңа заңда айыппұл мөлшері 24 мың теңге. Сондай-ақ тәртіп сақшыларына бағынбай қарсылық танытқандар бұрын бірден бір жылға жүргізуші куәлігінен айырылса, енді 72 мың теңге төлеп жазадан құтылады. Штрафтан түскен төмендеген іскен жақсы болды бізге. Кейбірде жай даже фара жақпай кетсең де күндіз соның өзінен бәлен бай мың теңге деп шыға келеді. Ішкен түскеніне өте қуаныштымыз біз шопырлар. Төмендеткен дұрыс болады деп ойлаймын. Бірақ штрафтар егер пайдей былтырлары алдыңғы жылдары көтерген кезде сол не кішкене азайып қалған сияқты болды. Қазір өзі кептелістің өзі азайып жатыр. Машиналар өткен азайып жатыр. Авария да аз болып жатыр. Былтырғыдай емес. Мына штрафтардың түскені бізге жақсы болып жатыр да. Кейбір кездерде болады. Мысалы пара жақпай ұмытып кететін жағдайлар да, ремень тақпай бізге жақсы жеңілдіктер болып жатыр. Негізі правиланы нарушать етпеу керек қой мүмкіндігінше. Адам правиланы нарушать етпеу, заңды тыңдау керек. Заң күшіне енбей жатып, жол ережесін бұзғандарда жеңілдетілген айыппұлға ілінуі мүмкін. Дәлірек айтқанда, егер оларға қатысты қаулы шықпаса, онда жаңа заң шеңберінде жауапкершілікке тартылады. Егер ол жол жүру ережесін бұзса, ал оған қатысты қаулы заңдық күшіне енбесе, онда ол жаңа заң бойынша айыппұл төлеуге міндеттеледі. Бұл әкімшілік заң бұзушылық туралы кодекстің 5-ші бабында қарастырылған. Ал Астанада 15 қыркүйекте пилоттық негізде енгізілген сергек бейне бақылау камерасына бүгінге дейін 36 мыңға жуық заң бұзушылық тіркелген. 240 миллион теңгеден астам айыппұл салынып, оның 11 миллион теңгесі өтеліпті. Бастысы, жол ережесін өрескел бұзу жайттары азайған. Статистикаға қарасақ, әжептәуір төмендеген жол көлік апаты да және де көшеде жасалатын қылмыстардың да құқық бұзушылықтардың да саны азайды деп айтуға болады. Бір 19-20 пайызға деп айтуға болады қазіргі таңда. Сонымен қатар бұл жүргізушілерді тәртіпке салады. Өйткені қазіргі таңда 3000-нан астам бейне бақылау бар осы сергектен басқа. Мамандар статистика жақсарды дегенмен, биыл жыл басынан бері бір ғана Астанада 100-ден астам көлік апаты тіркеліпті. Бұл ретте жүргізушілер тарапынан әлі де жауапкершіліктің артқаны құба-құп болар еді. Назерке Әбдірахманқызы, Наурыз Базаров, Хабар 24, Астанадан. Мүмкіндігі шектеулі жандарда кәсіпқой тігінші, құрылысшы не көлік жүргізуші бола алады. Ол үшін жұмысшы мамандықтарды оқытудың арнайы әдістемесі қажет. Қазір құзырлы министрлік пен кәсіпқор холдингі осы мақсатта ауқымды жобаны қолға алды және алдағы оқу жылынан бастап 15 бағыт бойынша жаңа бағдарламалар қолданысқа енгізілмек. Қазақстанда қазір 150 мыңға жуық мүмкіндігі шектеулі жандар бар және басым бөлігі еңбекке әбден
қабілетті. Ең бастысы осы мүмкіндіктерін ашып, оларға дұрыс бағыт сілтеп, осы арнайы оқу бағдарламасын білім жүйесіне енгізу керек. Ал қазір бізде қалай? Бізде бала бақша және мектеп деңгейінде барлығы бір жолға қойылған да, ал дәл мамандық таңдар кезде кейбір кедергілер кездеседі. Білім министрлігі осы оқулықтардың барлығын жойып, барлық жағдайды халықаралық талаптарға сай еткісі келеді. Бізде мүмкіндігі шектеулі жандарды колледждерде мүлде оқытпай деуге болмайды. Кейбір білім ордаларында арнайы топтар құрылған. Өкіншісі сол кейбірінде ғана, өте аз. Соның салдарынан 150 мыңға жуық кембағал жанның қазір тек 1% ғана жұмысшы мамандықтарды игеріп жатыр. Ал биыл қолданысқа енетін бағдарламалар санды да, сапаны да еселей түсетініне сенімді мамандар. Бұл өте бір уақыт, мен министрліктің бір соны көңіл аударған деп ойлайым. Себебі жағы 150 мыңның кең, мысалы 1,5 мың колледжді оқытсақ, егер ондай бағдарлама көп боп, колледждарымыз оған дайын боп, біз мысалы оларға арнайы сол педагогтар дайындайтын курсты ұйымдастырамыз сол бағдарламаны беретінде. Соның кейін оларға арнайы жағы оқу әдістемелік құралдарды да дайындаймыз. Сонда бұл толыққанды өзінше бір жүйе сала болайын деп жатыр. Негізі кембағал жандарды жұмысшы мамандықтарға баулу кәрі құрлық елдерінде жақсы дамыған. Бұған қоса ақш сингапур малайзия және көрші ресейде де оған қатты көңіл бөледі. Отандық мамандар осының барлығын ескере отырып, тігінші мамандығына қатысты арнайы бағдарламаны жасап шығарды. Қазір ол пилоттық негізде сынақтан өтіп жатыр. Ал қыркүйекке дейін осындай оқу әдістемелік жобалар саны 15-ке жетуі керек. Ең бірінші балаларды қайда жіберетінін білмейдік. Ол балаларды енді жалпы қоғамда үйрету керек қой. Ол бала бір орын алу керек өмірде осылай дайындалып. Сондықтан бұл өте дұрыс уақытында жасалынған дүние деп ойлаймын. Бұны ары қарай біз мына кәсіпқор холдингімен бірге қазір жұмыс істеп, осыған арнайы бағдарлама жасап, республика бойынша осыны іске алып жасап жатырмыз, жұмыс істеп жатырмыз. Мүмкіндігі шектеулі жандардан кәсіпқой құрылысшы не сылақшы дайындау үшін бір ғана оқу әдістемелік құрал жеткіліксіз. Сонымен қатар мұғалімдердің біліктілігін жетілдіру және логопед, психолог, сурт аудармашы сияқты мамандарды әзірлеу мәселесі бар. Қажетті техникалық жабдықтарды тағы қосыңыз. Отандық мамандар осының барлығын негізге алып, жобаны жүйелі түрде енгізуді жоспарлап отыр. Аслан Қаженов, Ербол Дайыров, хабар 24, Астана. Ақтөбеде мемлекеттік және жекеменшік әріптестік аясында ашылған балабақшалар саны артып келеді. Шаһардағы 140 мектепке дейінгі мекеменің 78-і жекенің қолында. Бұл бүлдіршіндердің 93%-ын қамтуға мүмкіндік беріп отыр. Өткен жылы көрсеткіш 88.7% ғана болған. Шенеуніктер жақын уақытта балабақша тапшылығы жойылады дейді. Биылғы жылдың өзінде екі жаңа ғимарат пайдалануға берілуі тиіс. Ал жекеменшік балабақшалардың дені мемлекеттік тапсырыс аясында қызмет көрсетеді. 3-пен 6 жас аралығын біз балабақшамен қамту керек болсақ, сонда 2350 бала кезекте тұр. Біз 100%-мен қамтай аламыз, әлде де жаңағы мемлекеттік тапсырыс алып отырған жеке балабақшалар балаларды қамтай алады. 24 жер тілімі балабақшаға ағылшын әдісімен сатылып, сол жерлерде балабақшалар салыну жоспарлануда. Маңғыстау облысындағы жалғыз құс фермасы биыл өндірістік қуатын арттыруды көздеп отыр. Күн сайын 20 мың жұмыртқа шығаратын кәсіпорын өнім көлемін 2 есеге дейін өсірмек. Осылайша аймақтағы құс жұмыртқасына деген сұраныстың 80%-ын өтемек ниетте. Мұнайлы ауданында орналасқан ірі құс фермасы 2015 жылы ашылған. Бүгінде мұнда 45 мыңнан астам тауық өсірілуде. Кәсіпкер Райымқұл Барбосов ойға алған ісін жүзеге асыру үшін бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарлама масына жүгінген. Жергілікті әкімдік кәсіпорын жұмысына қажетті газды және тоқ пен суды жүргізіп беріпті. Құс фабрикасы қазіргі таңда ішкі нарықтың жұмыртқаға деген қажеттігін 45%-ға өтеп отыр. Дегенмен бұл шетелден келетін құс өніміне тосқауыл болуға асық етеді. Сондықтан кәсіпкер тағы да 25 мың тауық балапанын алуды жоспарлап отыр. Ферманың кеңеюі жаңа жұмыс орындарының ашылып, аудан тұрғындарының тұрақты жұмыс табуына да мүмкіндік береді. Я отвез в лабораторию. Біздің жұмыртқа барлық талаптарға сай, сапасының жоғары екендігін Астанадағы арнайы зертхана дәлелдеп берді. Біз әзірге нарыққа тек құс жұмыртқасын шығарып саудалап жатырмыз. Бұл ошақта облыс халқын құс етімен қамтысақ деген ниеттеміз.
Каспий жағалауының суы қызыл түске боялды. Әсіресе Ақтаудың оңтүстік жағы қып-қызы болып жатыр. Шахарда мұндай құбылыс жыл сайын байқалады. Қатты дауыл тұрып, теңіз балдырлары жағаға соғылған. Ұрылған өсімдіктердің әсерінен су осындай түске боялады. Оның үстіне қазір күн жылынып, балдырлар тез көбейіп жатыр. Бастапқы жылдары теңізге қан төгілген деп үрейленген тұрғындар бүгінде бұл көрініске үйренген. Суретке түсіп, табиғат құбылысын тамашалайды. Биологтардың айтуынша, қызыл балдырларда йод көп болады екен. Сондықтан мамандар йод жетіспейтін жандар үшін жағалауда тынығып, таза ауамен тыныстанудың өте пайдалы екенін айтады. Енді еліміздің валюта нарығындағы соңғы деректерге тоқтала кетейік. Қазақстан қор биржасындағы таңғы сессияның қорытындысы бойынша бір ақш доллардың орташа бағамы 330 теңге жетіп тұр. Сауда-саттық көлемі 22 миллион ақш долларынан асты. Сирияның Идлиб қаласында жарылғыш зат тиелген екі көлік жарылды. Оның бірі өңірді қару-жарақпен қамтамасыз етіп отырған радикалды топтың кеңсесі жанында іске қосылған. Жойқын жарылыстан ең кемі 30-дан астам адам қаза тауып, 70-ке жуық бейбіт тұрғын жараланды деп хабарлайды Түркияның мемлекеттік Анадолы агенттігіне сілтеме жасаған арнамыздың осы елдегі меншікті тілшісі. 2 миллиондай халқы бар Идлиб қаласын 2015 жылдан бері оппозициялық күштер қадағалап келеді. Алайда соңғы уақытта Джебхата Нусра бастаған террорлық ұйымдар арасында қақтығыстардан қарапайым халықтың ажал құшуы жиілеген. Естеріңізге салайық, Сирия дағдарысын реттеуге арналған Астана процесінің 6-шы отырысында 4 бірдей қауіпсіз аймақ белгіленген болатын. Оның ішінде Идлиб провинциясы да бар. Осы мақсатта 12-ші қазан күні түрік қарулы күштері Идлибке кіріп, бақылау бекеттерін құрды. Ал Ресей әскері провинцияның сыртқы қауіпсіздігі үшін жауапты болды. Дәл осы Сирияның үкімет әскері ел астанасы Дамаскіге жақын жатқан Харасты қаласындағы әскери базаның қоршауын бұзды. Бұл туралы Рейтер ақпарат агенттігі хабарлады. Шабуыл Ресей ұшақтарының қолдауымен жүзеге асырылған. Қазір база маңында ұрыс жүріп жатыр. Айта кету керек, оппозициялық күштер бұл орынды 2011 жылдан бері шабуылдап, қоршауда ұстап келген. Бірақ өткен күзден бері үкімет күштері қауырлы топтарға жойқын соққы беріп келеді. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, әскерилер мен халық жасақтары Идлиб провинциясындағы Абу-Духур әуежайында азат етуге шақ қалған. Қазір олар нысаннан 17 шақырымда жерде орналасқан. Бұл бекіністен әскерилер 2014 жылы айырылып қалған еді. Ал ресми дерекке сүйенсек, соңғы 6 айда Сирия күштері Хама мен Идлиб өңірінде 87 елді мекенді азат етіп, 600-ден астам содырдың көзін жойған. Мексиканың Герреро штатында өзін өзі қорғау жасақтары жергілікті тұрғындармен қақтығысып, 12 адам қаза тапты. Оқиға Консепсьон қалашығында тіркелді. Қылмыстық топпен күресу үшін құрылған жасақтар осы мекенге кіріп, тінту жүргізбек болған. Бірақ тұрғындар қарсылық көрсетіп, олар 4 адамды атып тастаған. Осыдан кейін қақтығыс басталып, 8 сарбаз оққа шыққан. Қазір ауданға әскерилер кіргізілді. Айта кетейік, Герреро штаты Мексикада қылмыс өршіген ең қауіпті аймақтардың бірі болып саналады. Өткені мұнда есірткі тасымалмен айналысатын топтар әрекет етеді. Мысалы, 2014 жылы дәл осы өңірде 43 студент ұрланып, кейіннен олардың мүрделері табылған болатын. Осы жағдайдан кейін қаладағы өзін-өзі қорғау жасағының 30 мүшесі тұтқындалды. Және де тінту барысында есірткі заттар табылды. Қазір оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр. Францияда Эленор дауылы құрбандарының саны тағы дартты. Соңғы мәлімет бойынша 6 адам ажал құшқан. Ізім ғайым жоғалып кеткен тағы 2 тұрғын әлі табылған жоқ. Айта кеткен жөн, Эленор Францияда өткен аптада ойран салған болатын. Дүлей дауыл өзімен қоса нөсер алып келген. Салдарынан Сена өзеніндегі су деңгейі күрт көтеріліп кеткен. Осыған байланысты жергілікті билік Париж халқын су басу қаупі барын ескертті. Қазір Францияның 13 бірдей департаментінде қауіптіліктің жоғарғы деңгейі сақталып отыр. Негізі осының алдында ғана елде Кармен дауылы соғылып, елдің есін шығарған болатын. Жергілікті билік екеуінен келтірілген материалдық шығынды 200 миллион евроға бағалап отыр.
Ал Испанияда қытымыр қыс қақарына мінді. Соңғы күндері мұнда қардың қалың жауына байланысты жолдар жабылды. Әсіресе елдің солысы батысы мен Мадридті байланыстыратын күре жолда жағдай ұшып тұр. Мұнда жүздеген көлік жарым жолда қардың құрсауында қалды. Төтенше жағдай қызмет мамандары таш жолдарды күреуге барын салып жатыр. Бұған әскерилер де жұмылған. Жергілікті билік тұрғындар мен саяхатшыларды маңызды болмаса ұзақ сапарға аттанбауға ескертеді. Дегенмен Рождестволық мереке күндерінің аяқталуына байланысты әрбері қатынайтындардың саны азаяр емес. Қолайсыз күн райы Франция мен Германияда қыспақ қалып жатыр. Мұнда су тасу қаупі бар. Мысырда әуе шарының апатқа ұшырауына байланысты 4 адам қамауға алынды. Арасында экскурсия ұйымдастыратын фирманың қызметкерлері мен ұшу алаңының басшысы да бар. Бұл оқиға өткен аптада Луксор қаласының маңында болды. 20 жолаушы мінген әуе шары апатқа ұшырап, Оңтүстік Африка Республикасынан келген турист қаза тапқан еді. Тағы 15 адам жарақат алды. Сол күні өңірде қатты жел тұрған екен. Жергілікті биліктің хабарлауынша ұшқыш қону барысында тізгінге ие бола алмай қалса керек. Негізі осы Луксорда бұған дейінде ұқсас оқиғалар болған. Осыған байланысты билік 2016 жылы әуе шарымен ұшуға уақытша тыйым салған. Еменде хуситтердің қолынан қаза тапқан елдің бұрынғы президенті Али Абдалла Салих пен жақтастар өздерінің жаңа жетекшісін таңдады. Оның есімі Садик Амин Абурас. Мұнда шешімді жалпы халықтық конгресс партиясының бас кеңесі қабылдады. Енді оның кандидатурасына қатысты партия сайлау өтуі тиіс. Еске сала кетейік, өткен 1994 4 күні экс-президент Салих Хусейт бүлікшілерінің қолынан қаза тапқан болатын. Өйткені ол өз жақтастарын бүлікшілерге қарсы күреш жүргізуге шақырған болатын. Ал соңғы ақпаратқа қарағанда хусейттермен соғысып жатқан араб елдері күштерінің бір ұшағы Саада провинциясында апатқа ұшыраған. Бірақ хусейттер оны атып түсірген мәлімдеді. Айта кетейік, Йемендегі қақтығыс 2014 жылдан бері жалғасып келеді. Оған хусейт бүлікшілерінің ел астанасы Сана мен солтүстік аймақтарды басып алып, президент Абдрабу Мансур Хади билік тен құлатуын себеп болған еді. Бейжіңде көп қабатты тұрғын үйлердің ауласы мен саябақтарға жүгіруге арналған дүңгіршектер орнатылды. Енді қала тұрғындарына өздерін сергек әрі жақсы сезіну үшін спорт залға жазылып немесе жолға уақыт кетірудің қажеті жоқ. Шағын фитнес дүңгіршектің ішінде жүгіру жолағы, желдеткіш және теледидар бар. Шағын спорт зал жұмысы толық автоматтандырылған. 5 минут жүгіру ақысы 1 юань немесе 23 теңге. Ал депозитке 5000 теңге тапсыру керек. Ол ақшаны кез келген уақытта қайтарып алуға болады. Мини-фитнестің тағы бір артықшылығы күні-түні жұмыс істейді. Бұл әсіресе жұмыс бассыз жастар үшін өте тиімді болды дейді Бейжің тұрғындары. Астанада халықтың салауатты өмір салтын ұстануына барлық мүмкіндік жасалған. Мәселен, қысқы уақытта түрлі іс-шаралар ұйымдастырылады. Ал конькиді сергеткендерге спорт кешендері мен ашық аспан астындағы мұз айдындары қызмет көрсетеді. Сонымен қатар Сарыарқаның сарай азында шаңғы теуіп ағзаны шынықтыруға да болады. Қыстың көзі қырауда қандай спорт түрімен шұғылданған жөн. Біреулер шаңғы мен конькиді жақсы көреді. Енді біреулер таза ауада жүгіргенді қалайды. Ең бастысы, жамбастап жатып алмай дене шынықтыруды қолға алу керек дейді салауатты өмір салтын ұстанатын Азамат Қарасартып. Соңғы 5 жылда шаңғы тебуді дәстүрге айналдырған ол аптасына 3 мәрте жаттығады. В этом году в связи с дефицитом снега. Биыл қардың аз түсуіне байланысты шаңғымен сырғанау тоқтап қалама деп едім. Алайда мында арнайы көліктермен қар тасып қала тұрғындары үшін спортпен айналысуға жағдай жасап жатыр. Балалар да көп келеді. Тіпті отбасымен келіп шаңғы тебетіндер бар. Денсаулықты күтуге шаңғымен сырғанаудан артық спорт жоқ. Қыста таза ауада шаңғы тепкен тамаша ғой. Сары аязда жылы жерді қалайтындардың да қатары көп. Айгерім Жағыпарова велоспортты жақсы көреді. 2012 жылы олимпиада чемпионы Александр Винокуровпен кездесуден кейін ол осы бір спорт түріне аңсар ауыпты. Қазір Айгерім Астанадағы Сарыарқа велотрегіне аптасына 3 мәрте тұрақты келіп тұрады. Замечательно, что все делается для того, чтобы это развивалось. Қазір жалпы халықтық демалыс орындары көп. Адамдарға бұқаралық спортпен шұғылдануға жағдайлар жасалып жатыр. Мен күніне 1,5 сағатымды осында жаттығуға арнаймын. Күнделікті қарбаластан сытылып шығып, бойыңды сергітіп алуға не жетсін? Өзіңді бақытты сезінсең, жұмысты да өндіріп істеуге болады.
спорт жас талғамайды. Ең бастысы, дене шынықтыруға деген қажыр қайрат керек. Бұқаралық спорттың қанат жаюы ұлттың өсіп өркендеуіне жол ашады. Қанат базылған Лариса Гречихина, Ержан Рахманбердиев, Наурыз Базаров, Хабар 24, Астана. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.